сәлеметсіздер ме оқушылар бүгін жетінші сынып алгебра пәнінен тжб есептерін шығарамыз бірінші есепте мына функцияның графигі а нүктесі арқылы өтетіні белгілі болса к ның мәнін табу керек а нүктесіндегі тің мәні екіге тең игректің мәні минус үшке тең енді осыларды мында апарып қоямыз сол кезде игектің орнына минус үшті қоямыз бұл тең болады к бөлінген икстің орнына екіні қоямыз сонда k тең болады минус 6-ға. Функцияда ның орнына минус 6-ны апарып қойсақ онда біздің функция минус x 6 ға тең болады екен онда бізде мына жауабы k минус 6-ға тең болды иә д болады екен келесі екінші есепте a, v, s, d және f нүктелерінің қайсысы мына функцияның графигінде жататындығын табу керек бірінші a нүктесін тексерейік екіде минус үш иә бұл жердегі иксіміз екіге тең игрегіміз минус үшке тең осыларды алып мына функцияның орнына қоямыз игректің орнына минус үшті қоямыз тең болады минус төрттен үш икстің орнына екіні қойсақ екінің квадраты төрт болады да төрт пен төрт кей мінекей сонда минус үш пен минус үш тең болды Бұл ұрас қоя, онда а нүктесі мұна функцияның графинде жатады екен. Келесі в нүктесін тексерейік. В нүктесінің координаталары минус 4-те, минус 12-е. Осыларды алып, мұна функцияға қоямыз. Игірік тұрында минус 12-е қоямыз, тен болады. Минус 4-тен 3, x нұрында минус төртті қойсақ минус төрттің квадраты 16-ға тең төрт пен он алты қысқарады да мында төрт қалады мында бір қалады сонда минус он екі тең екен минус он екіге онда бұл в нүктесі де мына функцияның графигінде жатады екен енді дәл осылай с нүктесін тексереміз с үште он екі сонда он екіні игректің орнына апарып қоямыз он екі тең болады минус төрттен 3 үштің квадраты тоғыз көбейту тоғыз болады иә бұл он екіге тең болмайды екеуі тең емес сондықтан с сон нүктесі мына функцияның графигінде жатпайды келесі д нүктесін тексереміз нөлде минус үш нөлде минус үш енді ирктің орнына минус үш апарып қойамыз. бұл тең болады минус төрттен үш көбейтілген x квадрат x орнына нөлді апарып қойамыз. нөлдің квадраты нөлге тең сонда бұл жерде нү... минус үш тең нөл болып қалады иә бұл екеуі тең емес сонда бұл д нүктесі де мына функцияның графигінде жатпайды екен келесі F нүктесін тексереміз. 6-да мен 27. 6-да мен 27. Енді Y нұрында мен 27-на апарып қойамыз. Бұл тен болады мен 4-тен 3. Көбетілген 6-ның квадраты 36-ға тен. 36-мен 4 қысарады, мұнда 1 қалады, мұнда 9 қалады сонда минус жиырма жеті тең болады минус үш көбейтілген тоғыз минус жиырма жетіге онда мына F нүктесі де жаңағы біздің мына функцияның графигінде жатады екен астына жауабы а в f нүктелері мына функцияның графигінде жатады деп жазып қойыңдар жауабы мінекей Аның ның координаттарын жазасыңдар және в ф болды иә жауабы ал қалғаны жатпайды екен келесі үшінші есепте мына нүктесі арқылы өтетін және графигі мына функциясының графигіне параллель болатын функцияның формуласын жазыңдар дейді міне параллель болу үшін y тең бір бүтін оннан алты қосылған в болу керек сызықтық функцияның жалпы түрі былай еді иә игрек тең плюс V еді бұл жердегі K бізде бір бүтін оннан алтыға тең ал енді в ны табу керек мінекей мына нүктесі арқылы өтетін деп тұр ғой бұл жерде x иксыміз екіге тең ал Y беске тең Осы алып мында қоямыз бес тең болады бір бүтін оннан алты көбейтілген икст екіні қоямыз қосылған в енді осы жерден в-ны табатын болсақ в тең болады мына жерден 3,2 шығады одан 5 азайтылған 3,2 1,8 шығады енді осы в-ны алып мында қоямыз y тең 1,6x қосылған 1,8 болады сонда жауабы мына нүкте арқылы өтетін және графигі y тең бір бүтін оннан алты функциясының графигіне параллель болатын функцияның формуласын жаздық келесі төртінші есепте мінекей y тең минус екі көбейтілген x куб функциясының мәні бірінші минус екі жүз тең екінші алты жүз сексен тең дейді оған сәйкес аргументтің мәндерін табыңдар дейді мінекей функцияның мәні дегеніміз ол игректің мәні мінекей ал аргумент дегеніміз ол X. сонда бізде игректің мәні беріліп тұр минус екі жүз елуге тең аргумент иксті табу керек сонда минус екі жүз тең болады 2 x куб мінекей минус бар иә сонда минус екі жүз елуді минус екіге бөлсек 125 тен x куб. Сонда x куб тен болады. 125-ке Бұрадан x тен болады. 5-ке 5-тің кубы 125-ке тен. Мені аргументтің мәні таптық. Енді екінші функцияның мәні 686 болғанда аргументтің мен табу керек. Сонда y-тің орынна 686 қойамыз. Бұл тең болады. Минус 2x кубқа. Сонда 686-на минус 2-ке бөлсек, минус 343 шығады. Тен x куб. Бұл жерде x тен болады. Минус 7-ге. Минус 7-нің кубы 343-ке тенге, минус 343. Сонда астына жауабын жасып қойыңдар. Бірде жауабы x-ымыз 5-ке тең, ал y-ымыз -250-ге тең. Келесе 2-нің жауабы x-ымыз -7-ге тең, ал y-ымыз 686-ға тең. Келесі 5-ші есепте теңдеулер жүйесін график тәсілімен шешіңіз дейді. Бұл жерде графиктерін саламыз әрі қайсының. x пен y-ге мән береміз, біріншісінде x орнына нөлді берсек онда игректің мәні екіге тең болады ал игкке нөл берсек икстің мәні төрт болады сонда осыны мында салатын болсақ координаталық жүйесіне иx нөлде y екі дегеніміз мына нүкте ал 0 нөлде x 4 дегеніміз ол бір екі үш төрт мына нүкте енді осы екі нүктені қосамыз мына мынандай түзу шығады екен және жанына былай жазып қоямыз игек қосылған нөл бүтін оннан бес икс тең екіге деп енді келесі 2 икс минус игек тең үшті осының графигін салайық икс пен игрекке сандар береміз бірінші икске нөл берсек игрегіміз минус үшке тең болады келесі ирекке нөл берсек иксыіміз бізде үш бөлінген екі бір бүтін оннан беске тең болады иә енді осы нүктелерді графикке саламыз икс нөлде игрек минус үш дегеніміз ол мына нүкте иә мінекей минус үш келесі игк нөлде иx бір бүтін оннан бес деген мінекей мына жер бір мына жер екі онда екеуінің ортасы бір бес болады енді осы екі нүктені қосайық мынадай түзу шығады онда мінекей қиылысу нүктесі екіде де бір иә сонда жауабы, тен, жауабы 2 екіге тең жауабы екіде бір болады екен иxсі мінекей екіге тең игригі бірге тең осымен бүгінгі есептеріміз аяқталды алдағы келе жатқан тжб ға сәттілік тілеймін және келесі кездескенше сау болыңыздар